Ирина Козюлина, 1995 жылы дүниеге келген, 2018 жылғы Азия чемпионатының қола жүлдегері. Жасөспірімдер арасында 2013 жылы Азия чемпионы атанған, бүгінгі таңда дәл осы орта салмақ өкілдері арасында Ирина Козюлина ең бір тәжірибелі спортшылардың бірі. Бір қызығы, дәл осы салмақтан бір саты жоғары тұрған Ирина Кузнецова да алтыннан алқа таңған болатын. Ал енді Ирина Козюлинаның кезегі қарсыласты аунатып шырайын алдырып қазір. Белдесуді мерзімінен бұрын аяқтайтын сияқты. Есеп 8-2 және 10-0 тушеге салама қарсыласты бұл. Дәл осы жерде Ирина Козюлина кезектірет қарсыласты бар болғаны 48 секундта тізе бүктірді. 65 келі салмақ дәрежесінде жеңімпазы Ирина Козюлина Абай облысы. Абай облысының спортшысы Ирина Козюлина қарсыласты бар болғаны бір әдіс, бір шабуылмен тізе бүктірді. Финалда оған Виктория Хусайынова лайықты тойтарыс бере алған жоқ. Тек қана қорғанды, бірақ енді қорғанысының кілтін таба білген Ирина Козюлина лезде осылайша мәселені шешіп тастады.